Құрметті көрермендер, армысыздар, ағайын, біз сіздермен әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Бұл айналайын хабары, бүгін аптаның соңғы күндері. Жұма баршаңызға жұма қабыл болсын дегім келеді. Дұға тілектеріңіз, ниеттеріңізді лайым Алла Тағала қабыл етсін. Ал біз эфирімізді бастаймыз. Я, қызықты жағдайға тап болсаңыз, немесе қоғамға қызықты өнеріңіз болса, кездейсоқ түсірілген видеоның өзі сізді желіде жұлдыз етіп жіберуі сөзсіз. Бұл басқа қонған бақ па? Әлде жай ғана әлеуметтік желінің дамыған заманы дейміз бе? Жарайды, не де болса әлеуметтік желі арқылы тарап кеткен видеолармен танымал болған кісілер елімізде жетерлік. Бүгінгі эфирлер желідегі жұлдыздарға арналмақ. Ал біз тікелей эфирімізді бастаймыз. Тақырыпқа қатысты пікірлеріңіз болса, сұрақтарыңыз болса, жаудырыңыздар. Біз сіздермен, өздеріңіз білесіздер, 75-78-20, Астана қаласының коды 71-72. Хабарласыңыздар, күтеміз. Ендеше қысқаша аңдатпаға көшейік. Жансая және Іңкәрді пародияға баулыған кім? Еден жуып, ән айтып, елді сүйсінткен бала кім? Жастармен волейбол ойнап танылған ата шымырлықтың сырымен бөліседі. Суши жасап ән айтқан бала бүгін біздің студиямызда. Я, құрметті көрермендер, бүгінгі біздің тақырыбымыз, яғни желідегі жұлдыздар. Яғни қазір бүгін солармен сіздерді таныс боласыздар, өзіме де қызық болып тұр. Яғни жалпы кезінде осы жұлдыз болу үшін қиын еді ғой, теледидарға түсу керек еді, арнайы кастингтерден өтетін еді, бір жобаларға қатысу. Қазіргі таңда әрине ол бір оп-оңай деп айта алмаймын, бірақ бұрынғыға қарағанда қазір өте жеңіл, жеңілірек болған секілді. Я? Сондықтан желідегі жұлдыздармен сіздер де таныс боласыздар. Бүгінгі біздің алғашқы қонағымызбен таныс болайық. Я? Я, құрметті көрермендер, мен айта өтейін, неге сіздермен асханада тұрмын дейсіздер ғой. Бүгін мен тамақ дайындамаймын, бірақ мен қазір күшті шай дайындап қойдым. Өйткені студияда бүгін бізде ерекше өнер иелері, кішкентай айтыскер ақындарымыз, яғни өз өнерлерін көрсетпек. Бізге кішкентай бүгін Іңкәр мен Жансая қыздарымыз келіп отыр. Балғынбек Имашев пен Айнұр Тұрсынбаеваға қазір пародия жасалынады. Ендеше қыздар, келіңіздер, мен сіздерге шай дайындай берейін. Ендеше келіңіздер қыздар, студиямызға қош келдіңіздер. Шақырайық кішкентай қыздарымызды. Ал енді сүйікті ұлдарыңыз айтыстың дүлдүлі Балғынбек Имаш қырсыңыздыр. Ой, тамаша. Енді ары қарай Балғынбектің қарсыласын шақырайын. Айнұр Моторс автосалонының директоры Айнұр Тұрсынбаева. Қырсыңыздыр. Тамаша. Айнұр ханым, мені телефонмен жүреді ғой. Сәлем бердім халқыма. Ал ботақандар, қош келдіңіздер. Сәлем бердім, жүрсін аға. Көп жаза айналайын. Барлықтарыңа сәлем бердім. Мә, Балғынбек. Сағанда елік дейтіндер бар екен ғой. Айным айтыр енді. Тұрш, інім. Тұрш, ұқсайды екен кәнігі. Қалайсыздар, жақсы. Жақсы. Айтыс болады деп алдыңыз ескертпейсіз бе? Аяқ астынан звандап, дамашы мен шығып қаптым, ренжімейсіздер. Сенде қызығы көз. Рахмет. Ал ақындар, болды. Айтысты бастайық, көп сөз бой қалды. Не, кейс болатын нәрсе болып тұр. Не болды? Бірінші орынға не берейін деп атсыз. А, бірінші орынға үлкен плазменный телевизор. А, жарайды, кеттім мен ана. Не болды? Білесіз ғой, мен тек қана машинаға айтысатынымды. Айтпайсыз ба алдын ала машина или телевизор деп? Мен айтыспаймын. Бағынбек, телевизорың құтты болсын. Ей, тұра тұр. Ей, Айнұр. Тұра тұр. Керемет, тамаша. Міне, ендеше сіздерге шай дайындап қойдым, кішкентай қыздар. Ал Іңкәр, Жансая, айтысты бастаймыз ба? Ендеше біз, мен ана жақта қазір модератор болып тұрайын. Сіздерге қазір шайларыңды дайындап қойдым. Қыздар, өте тамаша қойылым болды.
Яғни бүгін өнерден бұрын сұхбаттарыңызды бірінші сұхбаттарымызды жалғастырып алайық. Ой, бастайық сұхбаттан. Келіңіздер қыздар, шай ішіп алыңыздар. Қарындарыңыз аш емес пе? Жүріңіздер, шайды бірге алып келейін. Я, жүріңіздер, мен бірге шайды алып кетейін. Келе қойыңыздар. Қыздар, келе қой. Сен жақын отырсаң болады, Жансая. Ал, қош келдіңдер, кішкентай ботақандар. Жансая, я? Іңкәр. Жастарыңыз нешеде? Менің жасым 11-де, 12-ге толам. 12-ге. Менің жасым 8-де. 8-де, ой, үлкен қыздарсыздар ғой сендер. Неше оқисыздар? Мен 6-шы сынып оқимын. Ал мен 3-ші класс оқимын. 3-ші сыныпта оқисың, тамаша. Пародия жалпы неден басталды? Кім үйретті пародия жасауды? Біз ең алғашында менің сіңілім өзі TikTok-тан көріп, Жансая екеуміз түсірейікші осыны деп, екеуміз түсірейін деп жатқанда, анамыз келіңдер мен сендерге көмектесейін деп, ары қарай көп деген пародияларды салып түсіріп кеттік. Ең бірінші пародияларыңыз неден басталды? Айжамал мен қанатты. Жездухадан бастадыңыздар ма? Яғни қаралымы көп. Желіде жаңадай содан басталды, иә? Тамаша қыздар, ендеше құрметті көрермендер, бұл парадис қыздар кім екен деп ойлап отырған шығарсыздар. Ендеше әлеуметтік желідегі тарап кеткен видеоны көріп алай қалды мен, сосын жақсылап тұрып әңгімемізді де жалғастырамыз. Ал қыздар, тамаша, тамаша, тамаша. Осы видеодан бастадыңыздар ма? Бұл кімнен келген идея? Бұл анамыздан келген идея. Ол кезде сіздер неше жастасыздар? Осы жастамыз. Осы жылы. Жақында ғана бастадыңыздар. Ендеше сіздердің аналарыңыз шақырым келіп отыр. Мақпал ханым, келіңіз. Қалыңыз қалай? Қайырлы күн болсын. Осындай қыздар тәрбиелеген сіз мықтысыз. Рахмет. Жұлдыз қыздарыңыз бар. Иә, келіңіз, жайғасыңыз. Мақпал ханым, иә, бүгінгі біздің де бір тақырыбымыз да қызық болғалы тұр. Яғни бүгінгі жас таланттарды, яғни біздің мақсатымыз жас таланттарды таныту. Жалпы неден басталды? О, бастан сіз өзіңіз блогерсіз ба? Жоқ, мен өзім блогер емеспін. Өнерге мүлдем қатысым жоқ. Қыздарымның бойында өнерлерін байқай бастадым. Әртүрлі өздері биге қатысады, әртүрлі конкурстарға барып жүлделі орындармен марапатталған, тайквондоға қатысады. Содан үйде әртүрлі қызықты видеоларды өздері көріп, түсірейік деп ұсыныс жасағаннан кейін мен өзім қолға алып видеоға түсіріп, өзімнің жеке парақшама салып бастадым. Содан кейін ол видеолар көптеген қаралымдарға ие болды. Қаралым жинады. Ең көп қаралым. Видео ғой ең бірінші салынған. Жоқ, басқа видеомыз. 31 миллионға дейін қаралым болды. Вау, керемет, супер. 31 миллион. Иә. Біз өзіміз қазақ елі 19-20 миллион біз. Әртүрлі әлемнен, әртүрлі елдерден көріп. Содан басқа бір бағдарламаларға шақырды ма сіздерді? Қандай бірінші бағдарламаларға бардыңыздар? Бір болайық. Бір болайыққа бардық. Тамаша. 31-ші. Басқа елдерге шақырып, жаңада актриса болыңыздар, біздің бір рекламаның беті болыңыздар деп шақырмады ма? Жоқ, енді басқа қалалардан жазады, әртүрлі рекламаға түсіп береме қыздар деп, бірақ біз Алматы қаласында тұрғандықтан бара алмаймыз. Неге? Жалпы енді көрермендерге сіздерді таныстыра өтейік. Бірінші, сіздің осы екі қызыңыздан басқа балалар бар ма? Жоқ, осы екі қыз. Осы екі қызыңыз, иә. Ең бірінші алғаш видео түсіру қайдан келді? Ол идея қайдан келді сізге? Біз Жездуха сериалын көп қарайтын едік. Отбасымызбен бірге сол қанат пен Айжамалды көп салып бастады, содан кейін сол видеодан түсіріп бастадым. Міне, алғашқы видеоларыңыз бізде редакторларымыз дайындап қойған екен. Көріп алайық, иә. Не дейсің? Капеге барайықшы. Аузыңды шығарай, байчы. Капеге барайықшы деймін. Капе? Жаңағыны өлейін деп отырып, капеге айтыршы. Әдемі шыққан. Ал енді қыздар неге ер азаматтардың көбінесе нелердің ролін ойнайды? Көбінесе... Іңкәр, иә? Көбінесе ер азаматтың ролін алады екен. Неге? Өйткені маған жарасады. Ой, жаным, сол кім айтты оны саған жарасады деп? Анам айтты ма? Яғни сіз өзіңіз бояндырасыз, өзіңіз киіндіресіз, киімді өзіңіз аласыз. Өзім түсіремін. Сценарийді өзіңіз құрасыз. Өзіңіз түсіресіз, операторсыз, режиссерсіз.
сценаристсіз. Тамаша. Әкелеріңіз қатысты ма, қатысады ма бұған? Қолдау көрсетіп отырады, арнайы. Өзі қолдау көрсетіп отырады. Енді қазір енді әлеуметтік желі дамыған заманда осы көп деген жұлдыздарды білеміз. Оның ішінде жас кішкентай Аминка, Витаминка деген қыздарды біз бұрыннан білеміз. Неге сол кезде бастамадыңыздар? Ол кезде біз кішкентай болдық. Біз бірақ ол кезде әшейін трендтер сондайларды түсіріп жүретінбіз. Содан кейін бірақ Инкардың ойына келді, түсірейік деп айтты, сосын біз түсіріп, содан кейін жалғасып кетті. Тамаша, актерлық шеберлікке бұйырса актриса боласыздар ма? Иә, әрине болғымыз келеді. Актерлық жолды таңдайсыздар ма? Кімге ұқсағыларың келеді, кімге тартқыларың келеді? Кім ұнайды сіздерге, қандай актрисалар ұнайды? Маған Дариға Татьяна. Ужан Дариға Бадықова, келін жандағы. Біздің хабар арнасында күнделікті болып жатқан. Саған, Инкар? Маған Қанат ұнайды. Тамаша. Ал үйде актер адамдар бар ма? Жаңында актерлік қабілеті бар жандар бар ма? Жоқ, бізде отбасымызда, әулетімізде ешқандай өнер адамдары жоқ. Өздері негізі бірақ өзінің кейбір қылықтары әкесіне тартқан кішкентай қыздың. Әзілқой. Ашық мінезі, иә. Егер осы жолды таңдаймын десе, кейде айтып жатады ғой, актерлық жол, яғни оңай емес деп жатады. Рұқсат етесіздер ме? Әрине рұқсат етеміз. Өздерінің қалауларымен біз қолдау көрсетуге дайынбыз. Ал енді танымал болғаннан кейін сыныптастарыңыздың көзқарастары қандай болды? Не деп айтты? Иә, олар көреді, о, біз сендерді көрдік қой каналдан, сендер би биледіңдер, атақты екенсіңдер ғой деп айтады. Апайлар бүйтіп көз қысып қойып, жансая, сен бізде жұлдызсың, төрттің орнына бес қоям деген кездер болды ма? Арасында болады. Ой, қандай керемет. Қазір жұлдыз болу, яғни күшті, иә, сіздерге ұнайды. Ақша тауып отырсыздар ма? Жоқ, ол ақша табу жағына әлі қол қалмадық. Жақында YouTube канал ашамыз деген ойымыз бар. Онда не саласыздар пародиядан бөлек? Челлендждер саламыз. Қазіргі таңда қарап тұрсаң, жас YouTube-тағы блогерлар көбінесе ата-анасымен саяхатқа шығып жатады, ойыншықтарын ашып жатады. Біздің өзімнің балам соларға қарап қызығып отырады. Сіздер яғни челлендж. Сіздердің ойларыңызда челлендж деген не? Челлендж ол қызықты ойындар. Айта ғой. Ойын ойнап, неше түрлі түспен киім киініп дегендей. Блогтар. Енді сабақтар бар балалардың. Жаңадай ойындары бар, әлі кішкентай ғой, ойын баласы. Мынау жаңағыдай түсіретін дүниелерің бар. Уақыт қайдан тауып жатасыздар? Сабақтан кейін келіп, үй тапсырмасын ойындап барып, уақыт болған кезде түсіреміз. Аналарыңызға көмектесесіздер ме асханада? Тамақ пісіруге? Дәмін көріп, араластырып тұрады. Дәмін көріп, араластырып тұрады, иә? Инкар, қайсы үйде жаңағы үй шаруасына жақын? Екеуде үй шаруашылығына. Әсіресе Инкар барлығын жаңағы далада ойнағаннан гөрі үй шаруашылығын қасымнан шықпай көмектесіп жүреді. Енді күшті, қазіргі таңда біреу 12-де, сіз 8-де. 12 жастан 8 жастан ақша табуға мүмкіндіктеріңіз бар. Дайынсыздар ма? Мен Инкардай кезімде би билеп тойларға шығып ақша тапқанмын. Қанша таптың? 30 мың, 18 мың. Ал енді басқа үйірмелерге қатысасыздар ма? Иә. Би үйірмесіне қатысады, таэквондоға қатысады. Мен актерствоға қатысқан. Ой жаным, кімге бардың? Мұғалімің кім болды? Ағай болды. Кезінде Абайдың рөлін ойнаған. Яғни Айгүл Иманбаева секілді мұғалімдерге әлі бармадың, яғни актрисаларға бармадыңдар әлі, иә? Қазір енді бізде Астанада өте мықты ғой, жаңағы актерлік шеберлік мектебі бар, орындар өте көп. Яғни таланттарыңызды, жаңағыдай осы өнерлеріңізді шыңдандыра түсу керек деп ойлаймын, яғни осы жолды таңдасаңыздар. Әрине бұл оңай емес, мықтының мықтысы болу. Иә, дайын болыңыздар. Ең бастысы, шүкір, аналарыңыз және әкелеріңіз сізді қолдайды екен. Өзім актерлік шеберлікті таңдаған кезде әжем, марқұм, қой қызым, бұл шайтанның ісі, ешқандай актриса болмайсың деп қарсы болған. Содан біраз уақыттан кейін қоймай, мен міндетті түрде мен қалайда Алматыға барам, оқуға түсем деп бір 10-11 сыныпта батасын берген болатын. Сондықтан
Şük en bası atanalarınız koldap otur eken, ülken jetistikke jetet degen oydamın jäne senimdemin. Ya bizde kazır azdege azdagan jarnama, jarnamadan keyin qaytadan osı jelidegi jıldızlarımızga oralamız. Bizde mıkty-mıkty jıldızlarımız kelip otur eferge. Kürmetti körmendir, eferden alıstamaңыздар, bizge birge bolıңыздар. Я, құрметті көрермендер, міне дәл осындай еден жуып жүріп, елдің сүйіктісіне айналған Жарқын Ойрат бүгін біздің студиямызға келіп отыр. Келе ғой Жарқын. Ал, ассалау. Қалайсыз? Қалың қалай? Неше жастасың Жарқын? 13 жастамын. 13 жастасыз, иә, мына келе қойыңыз. Қош келдіңіздер. Міне, қасыңда бірге әріптестеріңіз бар. Ең бірінші сұрап алайыншы, сіздер бір-бірлеріңізді білесіздер ма? Танисыздар ма? Желден бір рет көрген. Қандай пародияларын, қандай қойылымдарын білесіз? Айжамал мен Қанаттың рөлін. Қыздар сіздер ше? Жарқынды білмейсіздер ма, танымайсыздар ма? Көрген. Жалпы әлеуметтік желіде күніне неше сағат отырасыздар? 2-3 сағаттай. 2-3 сағат. Рұқсат ете ма, ата-ана? Ал Жарқын, сен ше неше сағат отырасыз? Мен бір 30 минуттай отырамын, сон қайттан кетіп қалып, жұмыс істеп одан қайттан отырамын. Жаңағы видео кім түсіріп алды? Сыртыңнан біреу түсіріп тұр, иә? Иә, бұл видеоны түсірген менің волейболдан беретін тренерім апай. Апай. Өзім апайым. Сол кезде айтып берші, толығырақ, ол қашан болды, қалай басталды? Біз аптасына 3 рет волейболға келеміз. Сосын волейбол ойнап біткеннен кейін сағат волейбол 7-де басталып, 9-да бітеді. Волейбол ойнап біткеннен кейін еден жуушы апайлар келіп, еден жуып жатқанда ол кісіні мен танимын. Жақсы сөйлесіп, танитын кісі болғандықтан барып көмектестім. Сен былай жалпы қосымша жұмысың емес қой. Мен ойлап қалдым, басында жаңағы сабақтан кейін волейболға келеді, волейболдан кейін қосымша жұмыс еден жуама деп. Яғни сен апайға көмектескенің? Иә, көмектестім. Тамаша, міне ер азамат. Содан? Солай көмектесіп, одан кейін өзімнің ішінен ән айта жүрем. Кішкене ғана дауысым шығарып, қатты шығармай, өзіме өзім ән айта жүргенде апайым әнді жуып жүріп, жақсылап айта берші, мен сені түсіріп алам деді. Одан кейін мен ол кісіні түсіріп тұрғанын білдім. Одан кейін полды жуып жүріп, ән айтып, даусын қатшыларақ шығарып, шындап тұрып, ән айтқан, соны түсіріп алып, одан кейін осы әлеуметтік желіге салдым. Вокалға барып жүрсің бе өзің? Жоқ, ауылда. Вокалға бармайсың? Жоқ. Неше ән білесің? Нота білмейсің? Жоқ, нота білмеймін. Ал енді үйде кім әнді жақсы айтады? Мен үйде әкем ән жақсы айтады. Сосын марқұм атам ән жақсы айтатын, сер жігіт болған, талай жерде ән айтып. Яғни үйде ән айтатын адамдар бар, иә? Әнші болғың келе ме жалпы? Иә. Әлде волейболист болғың келе ме? Жоқ. Болашақта Алла қаласа әнші болғым келеді. Ал мынау видео қанша таралым жинады Жарқын? Қанша қаралымы, қанша болды? 900 мың ба, сондай. Яғни миллионға жақындап қалды. Кейін қараған жоқпын. Басында қарап жүрмін. Тарап кетеді деп ойладың ба? Иә. Тарап кетеді деп ойладың ба? Басында тарап кетеді деп ойлаған жоқпын. Одан кейін уже көбейе, лайгы, просмотр көбейіп бастаған. Енді осыдан кейін осы қаралымдар көбейгеннен кейін енді видеолар түсіру жалпы ойда бар ма? Жоспарда бар ма? Жоқ па? Осы қаралым көбейіп, дауысым халыққа ұнағаннан кейін әрі қарай Instagram парақшамды ашып, әндерді салып жатырмын қазір. Қанша ән білесің? Қоржыныңда неше ән білесің? Неше ән бар? Ара елімді білемін, ауылымды білемін, асланамды білемін. Сын тағы да басқа әндер білемін. Қай әншінің әнін айтты? Мейрамбек Беспаев, Тоқтар Серіковтің әнін айтты, Рамазан Станғазиевтің әндерін айтты. Яғни рэперларды тыңдамайсың мынау. Керісінше біздің ел ағаларын, иә, әдемі қазақы әндерді, дәстүрлі әндерді жақсы көресің, иә, менің білуімше. Продюсерлер хабарласпады ма?
керісінше әнші бол, мен қолыма алайын, мен саған жаңдай спонсор болам, сен ән айт деген кездер жаңда адамдар хабарласпады ма? Жоқ, ондай хабарласқан жоқ. Ендеше қазір бізді көріп отырған жаңағы ел ағалары деп қояйын, мүмкін біздің жарқын бауырымызға жаңағыдай жарқын келіп отырған болашақ жұлдызға көмектесем дейтін болсаңыздар, қолдайым дейтін болсаңыздар, құлақтарыңызға алтын сырға, мүмкін бізді продюсерлер көріп отырған шығар, сізді жаңағыдай сені әнші қылам, жұлдыз қылам дейтін болса қарсы емессің бе? Атаңнан қарсы емес пе? Жоқ. Ал неге осыдан кейін сенде ой тумады ма, мүмкін бір қандай да байқауларға барып көрсем деген ойлар болмады ма? Ойлар болды, мен осы жақында ғана видео шығарып, екі аптадай ғана өтті ғой деймін, видеоның шыққанына. Даже одан аз сол видео шықты, одан кейін әлі ондай байқауларға қатсам деген әлі ойым жоқ. Жақсы, ендеше акапелла айтамыз ба? Бір ән айтып көреміз ба? Ал құрметті көрермендер, тікелей эфирде бүгін желідегі жұлдыздар кішкентай Іңкәр, Жансая және де еден жуып танымал атанған жарқын студиямызда қазір бір ән айтайық. Қыздар қосыласыздар ма? Сіздер енді болашақ жұлдызсыздар ғой. Ал бірге айтайық. Ауылым әні. Жетегін еріп жалғаннан, қалаға жедел жетіппіз, артынан жүріп арманның, ауылдан шығып кетіппіз. Арайын төгіп аспаным, араласам да жер-жерде, атозған ауылдастарым, сағынап жүрмін сендерді. Қонатын көлдің бетінде түнгі аспанымда сағындым, түнейтін соның шетінде құрдастарымда сағындым. Жусаны жұпар ауылмен көшемнің шанын сағындым, ағайын туыс бауырмен шешемнің шайын сағындым. Жусаны жұпар ауылмен көшемнің шанын сағындым, ағайын туыс бауырмен шешемнің шайын сағындым. Ай, тамаша, тамаша, тамаша. Қошемет, міне құрметті көрермендер. Құрметті тікелей эфирдің көрермендері, көріп отырсыздар бізде желідегі жұлдыздар, жарқын бауырымыздың дауысын бағалаңыздар, мүмкін тілектеріңіз бар шығар, сұрақтарыңыз бар шығар, біздің тікелей эфирге хабарласыңыздар. Және біздің жарқын әнімен қатар волейболды да қатар алып жүр. Иә? Ал бізде әлеуметтік желіде шымыр 70 жастағы атаның да видео ойнаған, жаңадай волейбол ойнағаны тарап жүр. Көріп алайық. Міне қараңыздаршы. Қыздармен қоса бірігіп атамыз волейбол ойнап жүр. Ал Зинулы атамызды ортаға шақырым келіп отыр. Ата, келіңіз. Қайырлы күн болсын, қалайсыз, қош келдіңіз, амансыз ба? Келіңіз, ата. Мағынын арақ болсын, тұған тілектер қабыл болсын. Рахмет, әмин, әмин, айтқаныңыз келсін, ата. Мына жаспаларды көріп отырсыз. Өнерлі, өмірлі өне келі болыңдар. Рахмет. Аға, керемет шауып, волейболды қарсылдатып топ торып жүрсіз. Қашан болған дүние бұл? Бұл енді Қарағанды қаласында білім литейінде балам оқиды. Соның аптасына барып волейбол ойнап тұрамыз. Ұлыңыз? Мен өзім ойнайым. Атаналар. Ол жерде үштік. Ұстаздар, атана, балалар. Ұлыңыздың мектебі ғой? Иә. Сол жерде атаналар бірігіп волейбол ойнайсыз. Волейбол ойнаймыз. Аптасына бірігіп. Иә, содан? Содан ұстаздар жіберіп қойған ғой, сол ойнап жүргенінде. Оны өзім де білмеймін. Өзің жас кезіңізде волейболист болдыңыз ба? Енді ойнадық қой, жас кезімен спорттың бәрі түрімен. Футбол, волейбол, баскетбол, спорттың қай түрі бар, бәрімен ойнадым. Жарыстарға бардыңыз ба? Жарыстарға қатыстыңыз ба? Барып тұрдық. Армияда да жарыста болдық. Бокстан разрядым бар дегенде. Өзің жалпы әлеуметтік желіні қарап отырасыз ба? Қазіргі жұлдыздардың өмірін. Жоқ, онда. Мықты-мықты блогерларды қызықпайсыз. Қазір енді өткені аталарды, әжелерді барлығы немерені бағып отырады. Бір қолымен бесікті теріп отса, екінші қолда телефонды алып алып, әлеуметтік желіде. Мен соны айтып отырмын, білмеймін, өзімді білмей қалдым. Балалар жұмыстан келген уақытта айтады,
Әке, мынау қалай жарқырап жүрсің ғой? Не болды? Осындай жан-жақтан звонок келді. Білесіз бе? Қаралымағанша болғанын? Білмедім. Сұрамадыңыз да. Біреуде айтып жатты, миллионнан жаңағы асты берген, миллионнан асты деп жатты айтыр. Жұлдыз болатыныңызды білдіңіз бе өзі? Ондан жұлдыз болам деп қайтам. Қалай осыдан кейін достарыңыз, көршілеріңіз жаңағыдай не деп жатыр? О, Зәке деп айтып жатқан жоқ па? Жұлдыз болдыңыз, жумайсыз ба деп. Оны хабарласып жатыр ғой енді, мен өзім көп нете қоймаймын. Иә, тойламадыңыз ба жұлдыз болғаныңызды? Енді иә, өзіңіз айтып отырсыз. Жаңағы этот шымырлықты енді сыры спортта деп, спортта ғой енді, қозғалу керек. Қозғалық ол денсаулықтың серігі. Қозғалыс, көбірек қозғалсаңыз, қимылдасаңыз, жүрсеңіз, көбірек жүру керек, қимылдау керек. Сонда алла күш қуаты береді. Үйдегі тірліктердің барлығын өзіңіз жасайсыз ба? Әлхамдулиллах. Тынбайсыз, отырмайсыз? Үйде отырсам, балалар айтады ғой, демалсаңыз отырсаңыз. Үйде отырып алып, ағаштан шебер нетеп, анам мынаны ойып дегендей мебельдер жасай беремін, сол отырып алып. Ой, тамаша. Күлді үйде сондай нелер. Ата, сіз енді жұлдыз болдыңыз. Енді ана кәсіпті өрбіту керек қой. Жоқ, енді жетпіске, алла қаласа мүмкін бір жалды жетпіске желкелемін. Мебельдер жасаймын деп отырсыз, енді әдемі соны дамытуға болады, көрсетуге болады. Туған туыс нелерге жасап беремін енді. Өзіңіздің әлеуметтік желіде атыңызбен ашылған парақша бар ма, жоқ па? Жоқ деймін, ондайда айналыспаймын ғой, қайтемін. Кім салды ол видеоны? Жаңа лицейдің ұстаздары жіберген ғой. Ұстаздары? Иә. Тамаша. Білмеймін ғой. Сізде қанша оқырмандарыңыз бар жалпы? 17 мың оқырман. Сонда жаңағы салған видеоларыңыз 31 миллион қаралым жинады. Яғни біз ойлаймыз ғой, 1 миллион біздің оқырманымыз болса, жаңағыдай қаралымымыз да көп болады. Яғни ол түсінік қате екен ғой. Ең бастысы контент, қазіргі тілмен айтқан кезде контент мықты болса, қаралымы жаңағыдай көбірек болады. Өйткені деген бәрі бір-бірімен мықтылар ғой. Әшейін контент түсіресің, қазір деген шықпауы мүмкін да. Ойластырамыз, қандай контент түсірсек екен деп ізденеміз, жақсы контент түсіруге тырысамыз ғой. Иә, ал Жарқын, сенің қанша оқырманың бар? Негізі 600. TikTok-та 600, Instagram-да 250 бірдеңе. Ата, сіздің жаңағы спорттан басқа қандай өнеріңіз бар? Спорттың сурет саламын, айналысамын. Мен өзі Қарағанды педагогикалық сызу пәнін бітіргенмін, сызу суреттен. Осы уақытқа дейін 20 жыл мектепте жұмыс істедім. Суреттен, еңбектен дегендей сабақтардан. Суреттен сабақ бердіңіз? Иә. Содан кейін 95 жылы Қазақстан темір жолына ауысып кеттім. Иә. Ән айтасыз ба? Әу демейтін қазақ жоқ дейді. Ондай да бар ғой енді, жігітке сегіз өнер ал дегендей жетін. Әрине, әрине, әрине. Әу демейтін қазақ жоқ қой енді. Домбыраны шертіп тұрып бір әу деп жіберерсіз. Қонақ қаде деген бар. Қалай қарайсыз? Қыздар? Иә, қыздар, міне. Бұл домбыра, иә, істеп тұрған домбыра. Мүмкін Жарқын көмектесер. Қандай ән айтасыздар? Келісіп алсаңыздар. Әке туралы айтайық. Жарқын білесің бе? Сіз бастаңыз, біз қолдаймыз аға. Yeah.
Көңілің бәген алаңды Күттің бәке балаңды Шатық пен жарқын тойын Ой, дегенай! Андауында әркес көксеген Еріңді мәкен тектенен Ай, тамаша! Ардақта өте мәңгілік Қымырда жалғы жетсенен Көңілің бүгін алаңды Ай, тамаша. Я құрметті көрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Бізде қазір аздаған жарнама. Жарнамадан кейін қайтадан эфирімізге ораламыз. Я құрметті көрермен, біз сіздермен тікелей эфирдеміз. Әдеттегідей, бұл айналайын хабары. Бүгін жалпы бүгін әлеуметтік желіде мықты жұлдыз болған Қыздар, жігіттер және Зейнолла атамыз келіп отыр. Жалпы қаралымдары өте миллионнан астам, тіпті 31 миллионға дейін қаралым жинаған қыздар келіп отыр. Желілік жұлдыздар. Және тағы да біздің осы тамақ дайындап жатып, суши дайындап жатып, жаңағыдай осы жасап жатқан, тамақ жасап жатып, әні бүкіл әлемге тіпті танымал болған. Бүгінгі біздің тағы да бір қонағымыз келіп отыр. Ернұр Талғатұлы, келіңіз, Ернұр Мырза. Қайырлы күн болсын, қалыңыз қалай. Жайғассаңыз болады. Ал, Ернұр, бірінші әңгімемізді бастамастан бұрын видеоны көріп алайық. Біздің көрермендерімізді көрсін. Я, видеоға. Мұңғабат суық күнде қалғанда, жылытатын адамыңды арманда. Дүңгіліңе қалам шардың ішінен мелтемі. Ой, тамаша, міне дәл осы видео әлеметтік желіге таралып кетті. Ернұр, бұған дейін танымал болам деп ойладың ба? Жоқ. Айналайын хабарына келем деген ой болды ма? Жоқ, ондай ешқандай ой болған жоқ. Менде, мен бұл оқиған басынан бастап айтып берейін. Я, біз соны күтіп отырмыз. Естігіңіз келіп отыр. Мен Алматыда ағамның жанына суши үйренгенге келгем жасапшы. Мектепке киім алуға... Жасым 17-де. 17-де. Киім алғанға ақша табайын деп суши үйренгенге келдім. И сен сол кезде балар айтты, сен суши жасап, өлең айтасың, сен түсіріп көрек те деді маған шы. Жарай түсіріп көрек деп, сен суши жасап отырып, өлең айтып едім сол. Интернетке салды, бірінші күні бір 100 просмотр болды, 100 көрермен, онен кейін ертесі күнді қарасақ 10 мыңнан асып атыркен, сүйтіп-сүйтіп күннен күнге өсе берді, біз оны тоқтап қалады екен деп ойлағанбыз ғой, жоқ ондай болған жоқ. Күннен күнге өсе берді, сол жұмыстағы Шадияр, Досымжан, Дияр деген балалар мені видеоға түріп салып отырды. Мен өзім видео салған жоқ болатын негізі. Әннен хабарың бар ма? Әннен хабарым бар, қанда бар десе де болады. Менің анам да өлең айтады, апам да өлең айтады. Вокалға барып жүрген жоқсың ба? Вокалға барған жоқпын. Аға, оқу бітірген кезде қай саланы таңдайын деп отырсың? Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясы. Соған тапсырсам ба деген эстрадный вокалға. Иә, Алла қаласа. Яғни әнші болғың келеді. Иә. Ал бұған дейін мектеп сахналарында өнер көрсеттің бе? Иә, мектеп сахналарында, той жиындарда тіпті Кішігірім конкурс жарыстарға да қатысып жүлделі орындар алып жүрдім. Және де Қордайда өткен бір конкурс болды бізде. Сол конкурстан бірінші орын алдым да Италияға жүлдемі ұтып алған болатынмын. Ой, тамаша. Сол видеоны қазір көріп алайықшы, Ернұр. Біздің редакторларымыз дайындап қойған екен. Я, видеоға назар салайық. Сол жер еркідегі ғой. А где был Италия? Италия, да. Италия.
Tamaşa. Италияның қай қаласында болды? Италия қаласы, Италия мемлекеті Милан қаласында болды. Милан қаласында өтті. Қанша мемлекет, қанша ұлт өкілдері болды? Жан-жақтан келді, бірақ нақты санын білмеймін. Жан-жақтан көп болып келді олар. Қай жылдары болды? Осы жазда болды. Нешінші орында алдық? Бірінші. Ой, тамаша! Ой, тамаша! Біз Қазақстаннан керемет. Италия мемлекетіне 7 адам болып шықтық. Бәрімізді де жолымыз болып, бәріміз жүлделі бірінші орын алдық. Және 5 жүлденді алып кеттік. Ой, тамаша, міне қазақтың жігіттері қандай. Яғни, міне Жарқын да әнші болғысы келеді екен, бұйыртса. Қандай тілек айтасың? Жарқын жасы кішкентай сенен, иә, 13 жаста Жарқын. Мен Жарқынға айтарым. Әлі байқауларға қатыспапты. Мен Жарқынға айтарым, ұялмасын, ең бастысы талпыну керек, дайындалу керек. Өзін даусымен және де тағы жаттығулар жасау керек. Жігерлі болу керек, қайратты болу керек. Міне, Жарқын. Қабылдайсың ба? Иә. Ернұр ағаңның айтқанын. Ендеше өзіңді таныстырып өтші, Ернұр, қай жақтың тумасы боласың? Мен Жамбыл облысы, Қордай ауданы, Қарасай Батыр ауылының, Қарасай Батыр ауылында өстім. Сол жерде Мағжан Жұмабаев атындағы мектеп, орта мектептің 11-ші сынып оқушысымын. Үйде нешінші баласың? Үйде 3 ағайындымыз. Әпкем бар. Әпкем Алматыда оқуда, мен ортаншысымын. Ортаншысы 11 сынып оқиым, менен кейін інім бар. Інім 9 сынып оқиды. Есімі Естай болады. Бүкіл ауыл, бүкіл облыс, тіпті бүгіннен бастап енді Италияда сонда байқауға қатысы бірінші орын, жүлделі орынды жеңіп алғаннан кейін бүкіл Қазақстан сенімен мақтан тұтады. Яғни кімге сәлем жолдағың келеді? Сен эфирге келмес бұрын сәлем жолдағым келеді деген екенсің. Иә, сені қазір барлығы туған туысқандарың, бауырларың, барлық сенің таныстарың көріп отыр. Кімге сәлем жолдағың келеді? Мен осы эфирді пайдалана отырып, Жамбыл облысы, Қордай ауданы, Қарасай Батыр ауылына өскен, со жақтың өзім сояқтың тумасымын. Ал енді мен ең бірінші сәлем жолдағым келеді отбасыма. Отбасыма, ауылыма, Мағжан Жұмабаев атындағы орта мектебінің құрдастарыма, мұғалімдеріме, достарыма, мені қолдаған барша бауырларыма, ағаларыма, әпкелеріме сәлем жолдағым келеді. Ал сәлем. Ой, жаным, сол кімге сәлем жолдағың келіп отыр? Айта ғой. Ең бастысы әкеме, және де нағашыларыма, әкем жақтағы туысқандарына бәріне сәлем жолдағым келеді. Құрбылар. Анам, әкемнің құрбылы, достарына да. Ой, мектебіме сәлем жолдайыншы. Жарай, жақсы. Ендеше хабарласқан бір көрерменіміз бар екен, тыңдап алайық. Алло, сәлематсыз. Эфирдесіз. Алло, саламатсыздар ма? Біз сіз тыңдап отырмыз. Мен Аман болды. Сырым Қызылордадан. Сіз әпкем болат, алда үлкен мақтау сәтеміз студияда отыр екен. Екі жиен Іңкәр мен Жансаяға сәттілік тілеймін. Биік белестерден сағындыра берсін. Не қылай, бақытты болсын өмірде. Сәттілік тілеймін екі қызға. Соны айтайын деп отырмын. Жандарым сол. Сендерді өте-өте жақсы көреміз. Біз жақсы көреміз. Роза деген сіңілім ол қыздардың. Қыздардың әпкелері. Нағаш әпкелері. Нағаш әпкелері. Жиендері болады. Бұйыртса, міне болашақ теледидардың жұлдыздары отыр. Іңкәр мен Жансая. Солай ғой қыздар, мүмкін тележүргізуші боласыздар, мен тәтелерің секілді деп, тәтелерің секілді. Мүмкін әнші боларсыздар, ең басы жолдарыңыз болсын, ең басы бақтары жансын. Иә, ата, солай емес пе? Бақ шаба ма, бап шаба ма дейді. Негізі өмірлі өнерлі болыңдар, өнегел болыңдар. Иә, Мақпал ханым. Айтқаныңыз келсін деп отырмын. Сізге көп жасасын деп отыр. Көп жасаңыз дейді. Иә, хабарласқан көрерменімізге көп-көп рахмет айтқымыз келеді. Ернұр, бүгін эфирге кәдімгі жұлдыз, Қайрат Нұртас
Төрегали сияқты ағаларың сияқты болып, таптайын артист болып кепсің. Жалпы қай әншіні сен, қай әншінің әндерін көп тыңдайсың? Маған қай стиль ұнайды? Халық әндері жақсы ұнайды, дәстүрлі әндер, халық әндері, ретро әндері айтқан жақсы көрем. Өзіме ерекше ұнайтын ол әнші Өмірқұл Айниясов ағамыз ұнайды. Ой, қоңыр үнді. Иә. Өмірқұл Айниясов ағамыздың әндерін жақсы айтам. Даусыма да келеді. Мағыналары да өте керемет. Өмірқұл Айниязов ағама еліктеп, соның әндерін айтып жүрмін. Ендеше көрермендерімізге Ернұрдан бір ән болсын, ән сұраймыз. Қандай ән айтамыз? Өмірқұл Айниязов ағамыздың «Бір шәугім шай» деген әнін паш еткім келеді. Ай, тамаша. Тыңдайық ендеше. Құрметті көрермендер, міне бұған дейін Ернұр біздің ән айтуы жағдай асхана еді. Енді әлеуметтік желілерде ғана ән айтып жүрді. Қазір міне Құдай шүкір сахнада нағыз әртіс ретінде сахнаға шығып ән айтқалы жатыр. Қолдап қойыңыздар. Микрофонды қосып беріңіз. Бір шәугім шай бар меді естеріңде. Қара шәугім қайнайтын пештеріңде. Қайран анам алынып қара терде. Таңертең түс құятын кештеріңде. Қайран анам алынып қара терге. Таңертең түс құятын кештерінде. Ойдың қия отына қорғақ талған. Қара мұржа түтіні будақ талған. Таң бозынан тұратын қайран анам. Бір шәугім шай құятын қаймақ талған. Таң бозынан тұратын қайран анам. Бір шәугім шай құятын қаймақ талған. Бауырымыз жанды дауысты ән шырқап жатыр. Ернұр, микрофонды қосып қой, жақсы естілсін. Кезектерім келуші қыраттардан туа келіп құятын бұлақтардан. Қара шәугім қалдың ау қара қоста. Қанат қағып өзіңнен жырақтаған. Қара шәугім қалдың ау қара қоста. Қанат қағып өзіңнен жырақтаған. Бір шәугім шай ішейік сұрақтара. Анамызды ешқашан жылатпайық. Келіп кетіп тұрайық сағынышпен. Айлап емес қара күн бір апталап. Қара мешің қот болып тұра берсін. Тамған терін анамның құлатпайы. Тамған терін анамның құлатпайы.
Al, kutlu bolsun bizdin elimizdin bolaşaq jarqın, jarıq jıldızı Ernur dep qoyaq, tağı da bir qoşemet kürsek. Alğaşlı qadama bizdin aynalayın xabarımızdan bastalıp jatır. Ernur, kele qoy. Al, kutlu bolsun alğaşlı qadamın. Rahmet. Qalay tolqıdın ba? Ya, arine. İşte korkunç boldı. Ya. Sahna kiyeli deydi. Bizim Roza apayımız da aytadı qoy, Roza Rımbayeva. Әр сахнаға шыққан сайын дейді. Менде қобалжу болады дейді. Иә, қобалжымайтын әртіс. Нағыз әртіс емес екен дейді. Өйткені сахнаның өз киесі бар екен. Сондықтан оған мына кішкентай қыздар, жарқын Ернұр нем құрайлы, қалай болса солай қарауға болмайды. Иә, ата. Иә, баға беріңіз. Дауысы өте қоңыр, мықты екен дауысы. Uyuyup oturup tıngdap oturdunuz. Ya. Özüm qosılıp ketdi. Niye qosılmadınız? Endi anda olmaydı. Sizin de dawsınız osınday mıydı? Bala kezde. Endi bizke şey dawıs qoyun bizke. Bunu janda qayda. Neme üyde anşı ballar bar ma, jigitler bar ma? Nemereleriniz? Joq. Endi ballarım dombra tartadı, kiy tartadı, dombra tartadı. Şahmat oynaydı. Jarqın, jarqın üyde. Кім ән айтады? Сенен басқа? Мен ән айтам, одан кейін менен кейінгі бауырым бар, ол бірақ шамалап қана айтады. О, екеуіңіз неге дуэт айтпасқа? Дуэт айту әлі ойымда болған жоқ. Ойда болған жоқ, мүмкін. Иә, жасап көрерміз, иә. Барғаннан кейін. Ал қыздар, пародиядан басқа тағы да мүмкін ән айту ойда жоқ па? Әзірге жоқ, бірақ үйде арасында Үңкәр өзі ән айтып тұрады. Кім айтады ән? Үңкәр арасында. Үңкәр? Қандай ән айтасың Үңкәр? Кейбір кезде айтам. Сен де бір мүмкін ән айтарсың, бір шумақ болса да. Билейтін шығарсың. Мүмкін билейтін шығарсың. Билейтін шығарсың. Билеймін деп отырсың. Ау? Билейсің. Қандай би билейсіңдер? Қызыл раушан. Мүмкін билеп жібересіздер. Ya, al, жарайды ендеше, жақсы, сіздерден би сұрайық. Әндін жарқын, сен айтуға көмектесесің бе? Қызыл раушан. Ернұр білесіздер ма? Ернұр біле. Қыз тамаша. Я, нағыз әртіс қыздар ғой. Құдай қаласа, сіздерді де үлкен сахнадан көрейік. Ең бастысы, я, анасы, мүмкін қыздарыңыздың бұл нешінші рет сахнаға шығуы жалпы? Телевидение, телевидениеге 4-ші рет шығып отыр. Осы бір айдың көлемінде. Және де бұрында мен биге қатысқан кезде бір рет телевизорға шыққанмын. Биге қатысып. Бізге жарыстарға барып жүрсіңдер ме? Иә, мен көптеген жарысқа қатыстым. 5 жыл болды қатысқаным. Ой, тамаша. Көбінесе басқаға барып жүрсіздер ме? Иә. Үңкәрде биші ме? Иә. Ой, қандай керемет. Қандай билер білесіңдер? Мен қазақша, ұйғырша, украинский, латина. Яғни ұлттық билерді жақсы көресіздер, иә? Анасы? Топпен билейді. Иә, бұйыртса енді жарық жұлдыз болып жатса, енді таңғалмаңыз. Сіз оған дайынсыз ғой. Дайынмын, дайынмын. Яғни жоспарларыңыз қандай, армандары қандай қыздардың? Жоспарымыз енді әлде де жұмыс істеуіміз керек. Қандай контенттер күтіп тұр бізді? Енді әлде де қызықты, күшті контенттер күтіңіздер. Ойымызда күшті контенттер бар түсіреміз қыздармен бірге. Арасында сурет салып тұрамын, еще суретті де жақсы саламын. Өскенде арасында дизайнер де болғым келіп кетеді. Анам айтады, сен дизайнер болсаңшы, суретті жақсы саласың ғой дейді. Ал маған анам киноға түсші дейді. Киноға түсші дейді, иә? Я, мына жақта көріп отырған кино режиссерлердің құлақтарына алтын сырға, егер де пысық-пысық, сүйкімді, тәп-тәтті, харизмасы мықты қыздар келіп керек болса, әні. Үңкәрдің өзі өзін көрсетіп отыр. Үңкәріңіз жалпы жансаядан қарағанда, харизмасы. Иә, пысықтау ау деймін, иә. Ендеше YouTube арнасын ашам деп отырсыздар, бұйыртса Алтын Батырманың иесі болыңыздар. Деп тілеймін. Көп рахмет. Ең басы бақтарыңыз жансын. Иә. Ата, сізге көп рахмет. Аман жүріңіз. 100 жасаңыз. Балаларға бата берерсіз. Бата сұрайық сізден. Сәрәтан, Құдай жақсылық беріп өткен иман түрге берген деп өтінді атам. Алла тағала осы балапандарымыздың өмір жасы ұзақ болып,
өмірлі өнегелі болсын, өнерлі болсын, жастар ұзақ болып, ата-аналарын қыз қуанышы болсын, осы балалардың осында өнерін қызықтап ата-аналары жүре берсін. Алла тағала баршамызға, елімізге амандық, жерімізге тыныштық беріп, осындай студияда өнерімізді көрсетіп, Алла тағала жүре берген әсіл етсін. Әумин, қабыл болсын ата, көп-көп рахмет. Аман болыңыз. Біздің елімізде тасадағы таланттар, ерекше жандар көп. Тек оларға дәл осылай қолдау білдірейік. Иә, әлеуметтік желінің игілігін дәл осылай көрейік. Видео жазбалар тараса тек жақсы жағымыздан тарасын. Бүгінгі эфир осымен тәмам. Демалыстарыңыз сәтті өтсін. Алдағы аптада жүздескенше аман сау болайық, құрметті көрермен. Әлемнің жарығын сезінейік. Сау.